күшегіз өте бақытты отбасыда дүниеге келді. Белгілі бір себептермен оның анасы дүниеден озды. Оның әкесі екінші әйел алмақшы болды. Оның алған әйелі зұлым болатын. Және оның екі қызы болатын. Анастасия мен Бризелла. Тан атты. Не болды саншамайды. Қайырлы таң шыққан. Қайырлы таң. Қүшіңіз. Сәлеметсіз бе? Бұл сізге патшалықтан хат. Так, не. Сау болыңыз. Бұл қандай? Бұл не? Мен аламын. Мен, бұл менікі. Әкеңдер, бұл не? Хат па? Бізді патша балға шақырып жатыр екен. Алақай! Қазір мен дүкенге барып, сендерге әдемі-әдемі көйлектер алып келемін. Алақай! Мен де барамын, мен де! Жоқ! Мә, нау киімдерімді жол! Күлше қыз, саған не болды? Мен бүгін кешке, салтанатты кешке бара алмаймын. Жарайды, мен саған көмектесемін. Күшегіз, саған не болды? Мен бүгін салтанатты кешке бара алмаймын. Сенің әлі де уақытың бар, тез барып кел. Бірақ мен де көйлек, аяқ киімім де жоқ. Қорықпа, мен саған көмектесемін. Алақай! Фокус, көрелі. Вау, алақай, мен барамын. Бірақ күшіңіз есімде болсын. Сағат 12-ге дейін үйге кел, әкесең кешіксен сенің барлық киімдерін жоғалады. Жақсы. Бұл біздің күшегіз ғой. Ауылдағы адамдарға таратып шық. Күшеме берген қызым туфли екен, сонда маған тауып кел. Жақсы. Мынау сізге патшалықтан хат. Мау, анау бөлмедегі күрішті алып келші. Я, қазір апатай. Ашылмайды, ашындар. Күлше қыз, саған не болды? Мені көріп тұрсың, бұл қалап кетті. Жарайды, мен саған қазір көмектесемін.
сосна. Сізге үлкен екен. Сізге кішкентай екен. Вау, мынау маған дәптер екен. Жоқ, міне сізге үлкен екен. О, бұл маған дәптер екен. Сізге үлкен екен қатты. Жоқ, маған бұл дәптер. Жоқ. Мен бар. Мен. Сынып қалды.